Екінші тәулік қатарынан Қарағанды облысындағы бірнеше аудандар электр жарығынсыз отыр. Сағатша құбылған ауырайының салдарынан бірнеше авария орын алып, сымдар үзіліп, құрылғыларға мұз қатқан. Кеше Саран, Дубовка және Үштөбе мен Ботақара кентінде электр қуаты мүлдем болмады. Толығырақ Аян Алматылы тарқатады. Жаңбырмен артынан соққан қарлы боран коммуналды қызметпен қатар электр қуатымен қамтамасыз ететін мекемелерді әбігерге салуда. Сымдарға жабысқан сулы қар қатып, мұзға айналған нәтижесінде сымдар қиылып, авариялар орын алыпты. Как у нас говорят, пляска начинается проводом. Әрине, қиын жағдайға тап болдық. Сымдар үзілді. Кешке қарай қала бойынша барлық жерлерде жарық өшірілді. Біздің барлық қызметкерлеріміз жұмылдырылып, таңғы 4-ке дейін жұмыс істеді. Ал қала сыртындағы елді мекендерге баратын бригадаларымыз дайын болды. Тек жол жабық болған соң шыға алмады. Үштөбе ауылының тұрғындары бірнеше күннен бері жарықсыз отыр. Ауыл әкімі жағдайды айтып, қызмет көрсетушілерге бірнеше мәрте хабарласқан. Алайда диспетчерлер құру әдемен тойдыруда, дейді жергілікті әкім. Тұрғындар ұйтқып боран соқса, Үштөбеге қарасты 5 елді мекен жарықсыз қалады деп уәж айтуда. Ал жауаптылар электр желісі ескірген деген жауап қатты. Бүгін таңда бораннан кейін Үштөбе ауылдық округінде светтер өшіп қалды. Көшенің бағдаршамдары да өшіп қалды. Біз өз тарапымыздан Қарағанды жарыққа, мына Үштөбеге жататын, Қарағанды жарық, одан кейін мына Соқыр ауылына жататын мекемеге звондадық. Олар монополистер, диспетчерский қызметкерлері бізге айтты, міне машина шықты, қазір тексереміз, міне қазір қосамыз, бірақ ол сондай болған жоқ. Олардың біз өз тарапымыздан қаншама хат жолдадық, бүгін таңда олар әлі бізге жауаптарын да берген жоқ. Қарағанжар компаниясының мамандары кей жерлерге жол жабық болғандықтан жете алмадық, дейді. Сол себепті де көмек кешігіп жеткен. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5-ші арна.